Жастардың өзара қарым-қатынасы түйткілді мәселелермен би. Николай Погодин атындағы орыс драма театрының сахнасында алғаш рет «Тышина за кулисы» атты жастар студиясы өз өнерін көрсетті. Ол жас Жанайдаровтың пьесасы бойынша қойылған «Танцы плюс» премьерасы Слухаевский атындағы жалпы білім беретін нөмірі бірінші лицейдің оқушылар назарына ұсынылды. Дарынды жастардың өнерін біздің түсірім тобы да тамашалап қайтты. «Танцы плюс» спектакли бір жыл бұрын көрерменге ұсынуға дайын болған, бірақ пандемияның кесірінен спектакльдің тұсаукесерін кейінге қалдыруға тура келді. Енді міне жастар студиясы әртістерінің көптен күткен сәті де келіп жетті. Облыстық театрда жастар студиясының құрылғанына бір жыл. Ұжымда 14 жастан 18 жасқа дейінгі жасөспірімдер тәжірибе алмасып, өнерлерін шыңдайды. Осы уақыт ішінде жастар студиясының тәрбиеленушілері халықаралық байқауларда жақсы нәтиже көрсетіп, кейбіреулері тіпті шетелдік театр оқу орындарына оқуға. Пьесу выбрали сами дети. Пьесаны балалар өзі таңдады. Біз оларға бірнеше пьеса оқыдық. Құнаған осы болды. Пьеса жастар туралы өздеріне жақын. Біз бұл спектакльге жастарды да ересек көрермендерімізді де көтеміз. Балалар нені уайымдайды, жан дүниесінде не болып жатқанын түсіне алады. Бүгінгі күні бұл өте өзекті мәселе. Спектакльге «Тишина за кулисы» жастар студиясының 8 әртісі және 3 хореограф қатысты. Жас әртістердің бірі Лиза Гуляева. Ол би студиясына ғылыми жобасы үшін келген Ксения атты қыздың рөлін сомдады. Сложность была в том, это в выборе роли. Роль таңдағанда қиындық туды. Қойылымның басында біз әр геройдың айтатын сөздерін оқыған болатынбыз. Ол кезде маған басқа рөл берді. Ол кейіпкердің рөлін сомдау маған қиын болды. Менің мінезіме сай келмеді. Кейін осы Ксенияны сомдадым. Бал биі, хип-хоп және халық биі спектакльде бидің алар орны ерекше. Қойылымның бұл бөлімін доминант бал би студиясының хореографтары дайындаған. Сложности не было, ребята очень многогранные. Қиындық болған жоқ, балалар жан-жақты, олармен жұмыс істеу оңай. Бұдан басқа балалар біздің үйірмеге аптасына 2 рет келіп тұрады. Жастар студиясына 30-ға жоқ қабілетті жас қатысады. Олардың әр қайсысын көрермен Николай Погодин атындағы театрының сахнасында тамашалай алады. Индира Хатқызы, Юрий Сқақов, жаңалықтар қызметі.